Аз сөйле, көп тыңда. Нұр Отан партиясы съезіне Қостанай облысынан келетін делегаттың бірі Ерхан Есмағамбетовтің ұстанымы бұл. Жуырда ғана 23-ке толған жігіт аудандық ауруханада бағдарламашы болып еңбек етеді. Ол тұстастарының қашанда еңбек сүйгіш, белсенді болғанын қалайды. Және мұны сөзбен емес, нақты іспен өмірде үлгі етіп көрсетуге тырысады. Талапты жаспен тілшіміз тілдесіп қайтты. Ерхан қашанда осылай ентелей басып, екпіндете жүреді. Жайбасарлықпен жанығас, жұмысты жылдам істеген ұнатады. Ол еңбекке ерте араласты. 9-шы сыныпты бітірген соң облыс орталығындағы колледждердің біріне оқуға түсті. Оны үздік аяқтап, мамандығы бойынша Әулиекөл аудандық ауруханасында еңбек етіп жатқанына 2 жыл болды. Осы 2 жыл арасында тек қана біз Ерханды жақсы жағынан таныдық. Өзі қабілетті, қайырымды, жұмысқа деген іскер, өз жұмысын жақсы біледі. Бұл ұжымдағы қоғамдық жұмыстарға да белсене атсалысады. Қай іске де жастық ынта жігермен кіріседі, дейді әріптестері. Осыдан 2 ай бұрын Ерхан Есмағамбетов Жас Отан жастар қанатына мүшелікке қабылданды. Жаңа ортаға да аз уақытта өзін іскерлігімен танытты. Енді міне Астанада өтетін үлкен жиынға делегат ретінде аттанбақ. Жастар көбінесе осы неше түрлі бағдарламаларды әлі білмейді жүр. Сол меніңше сол Астанаға барып, сол съезде делегат болып келгесін осы жастарға түсіндіру, насихаттау, жеткізу деген сияқты осы көптеген еліміздің бағдарламаларды. Алдағы съезде жетекші партияның ұзақ мерзімдік идеологиялық құндылықтары, бағыт бағдары белгіленетіні мәлім. Ал оны еліміздің түкпір-түкпіріндегі жерлестеріне айтып жеткізу, түсіндіріп талдау Ерхан тәрізді делегаттарға жүктелер міндет. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.